Сәлем достар, Рухани Storytelling каналына қош келдіңіздер. Ара мен сүліктің неден пайда болғаны туралы әңгімелейтін боламыз. Ертеде Аюп деген пайғамбар болыпты. Ол өте сабырлы екен. Ібіліс оны азғырып, сабырын сындырмақ болады. Әйтсе де, күніне 1000 түрлі бәле көрсетіп, қорқытса да, Аюп тағат жасап отыра беріпті. Ібіліс оған: "Аюп, балаң өлді", дейді. Аюп: "Құдай өзі берді, өзі алды. Ешкім мәңгі жүрмейді. Өзекті жанға бір өлім", деп жауап береді. "Малыңды жұт алды". Мал бір жұттық, батыр бір оқтық деген. Тәңірім бергенін алса да, енді берерін алмасын. Енді не ішіп жейсің? Аштан өлгеннің моласы жоқ, малға таласып өлгеннің моласы көп. Бұлай қырсыға берсең, ертеңің не болатынын білесің бе? Ертеңіне есек қана қайғырады. Ел-жұрт сені өсектеп жатыр ғой. Ер азамат өсекке ілінбесе, есепке ілінбейді. Патша сені өлтіремін деді. Қаш! Ажал ақымақ үшін 6, ақылды үшін 1. Бүйте берсең, жалғыз қаласың. Қабірде барлық адам жалғыз жатады, дейді. Төзімі таусылған Ібіліс оның бетінен шапалақпен тартып жіберді. Сайтанның қолы тиген жерге жара шығады. Оған шыбын үмейлеп, құрттар қаптайды. Жара жайылып, Аюптың бүкіл денесін ірің басады. Ел жұрты, бала шағасы Аюп алапес болды деп шошиды. Ібіліс оларға: "Алапес жұқпалы ауру, оны жыраққа шығарып тастаңдар", деп ақыл айтады. Шаһар жұрты бір ауыздан келісіп, оны елден қуады. Жан-жары Рахима ғана оған адал болып, қасында қалады. Ауру одан сайын меңдеп, құрттар Аюптың етін жеп таусуға айналды. Бірақ оның жүрегі мен тілі бір сәт тоқтамастан Тәңірін мақтап тұра берді. Денесінен бір құрт жерге құласа, Аюп оны көтеріп алып: "Жаббар Хақ саған менің етімді ризық етіпті. Несібеңнен айырылма", деп жарасына қайта салады екен. Аюптың сабырлы халін көрген сайтандар түңіледі. Ібіліске келіп: "Біз Аюпты жеңе алмадық, сыры неде?" деп сұрайды. Ібіліс оның тілі мен жүрегі Алланың зікір етіп, рухы нұрланып тұр. Енді бір құртты тіліне, бір құртты жүрегіне салыңдар. Сол сәтте ғана сабыры сынады, деп ақыл береді. Сайтандар солай істейді. Бір құртты тіліне, бір құртты жүрегіне салады. Сол кезде Аюп Аллаға арыз қылып: "Уә Тәңірім, саған зікір айтып, есіңдерінен қуат алатын едім. Мына 2 құрт түбіме жетеді, енді пәрмен өзіңнен болсын", дейді. Құдай тағала: "Әй Аюп, сынақ сағаты бітті, өкшеммен жерді теп", дейді. Аюп тебеді. Жер жарылып, су шығады. Су сарқырап, арыққа айналады. "Суға шомыл", дейді Тәңірісі. Аюп 40 күн суға шомылады. 40 күнде жарасы жазылып, тәні ширайды. Құрттар тегіс қырылып, 2 құрт ғана тірі қалады. Аюп: "Уа жасаған ем, мына 2-і өлмеді ғой", дейді. Сонда Алла: "Олар тіл мен жүрекке түскен құрттар. Оларға менің көркем есімдерінің шарапаты жұқты. Олардың мәртебесі бір бөлек. Зікірдің шарапатынан оларды саған жәрдемші етемін. Бірі бал арасына айналсын, екіншісі сүлік болып суда қалсын. Бал арасының уы да, балы да шипа. Сүлік аурудың арам қанын сорады", дейді. Сол мезетте құрттардың бірі сүлікке, бірі бал арасына айналған екен. Ертеде Сүлеймен пайғамбар жаяу қажылыққа аттанады. Ұзақ жол жүріп, 2 аяғы көп болып ісіп кетеді. Бір кезде алдынан көлшік шығады. Сол жерге демалып, аяғын суға салып отырады. Кенет көзі ілініп, ұйқыға кетеді. Оянса, аяғының ісігі кетіп, жазылып кетіпті. Шаршағаны тарап, бойы жеңілдеп сала береді. Көлшікке қараса, сүліктер жүр. Пайғамбардың арам қанын сорып, ауруынан жазып жіберген сол екен. Сүлеймен риза болып, сүлікті қолына ұстайды. Сол сәтте сүлікте пайғамбардың 4 саусағының ізі қалып қойыпты.
Әрі қарай сүлік туралы қызықты мәліметтер. Халқымыздың баяғыдан келе жатқан сөз саптауларында сүліктей сұлу, сүліктей жұтынған, сүліктей қара көк немесе сүлік қара, сүліктей сорды, сүліктей жылтыр дейтін ауыспалы мағынадағы тіркестер кездеседі. Сүліктің жып-жылтыр мөлдіреген қара түсті көркем бейнелері көз алдымызға келе қалады. Және оның өте жабысқақ екенін, қадалған жерінен қан алмай қоймайтынын да нақты көрсетеді. Сүлікпен емдеу ежелден бар әдіс. Египет фараондарының қабырғаларынан осындай емдердің болғанын растайтын жазулар табылғаны ақиқат. Тағы бір тарихи деректі алға тартып көрелік. Үндістанның көп қолды Дхамвантари емші Құдайдың бір қолында сүліктің суреті болса, бір қолында шөптің суреті бейнеленген екен. Демек, сүліктің көне заманнан бастап емдік қасиеті болғанына бұлар бірден бір дәлел. Сүлікпен емдеу тарихында өрлеулер де, құлдыраулар да болды. Емдеудің бұл тәсілінің өркендеген кезеңі деп 18-19 ғасырларда айтуға болады. Сол кезеңде оларды көптеген ауруларды емдеу және аурудың алдын алу үшін организмді тазалау мен жасарту үшін қолданғаны белгілі. Бүйкешіне әзірленген санқойлар беттерінің ұшындағы қызғылт рең пайда болып, жанарлары жарқырап тұру үшін құлақтарының сыртына сүлік салдырғаны белгілі. Оның үстіне таңға созылған бүйкешінде олар шаршамайтын болған. Тері бетіне жабысып алып, қан соратын сүлікті көргенде денеміздің түршігетіні рас. Алайда медицина саласында осы бір жәндіктің пайдасы зор екенін хабарымыз бар. Сүлікпен емдеу, яғни гиродотерапия, қазіргі таңда кардиологияда, дерматологияда, хирургияда, гинекологияда, неврологияда, офтальмологияда кеңінен қолданылады. Адамның артық арам қанын сорып алатындықтан сүлікті қажет деген жерге арнайы маман ғана салады. Түрлі ферменттерден тұратын сүлік сілекейінде 100-ге жуық биологиялық пайдалы заттар бар көрінеді. Медициналық сүлік тұщы суда тіршілік етеді. Ұзындығы 8-12 см болады. Оның сілекейінде герудин және гиалуронидаза деген заттар бар. Герудин қанның ұюына кедергі келтіреді. Гиалуронидаза дене талшықтарында зат алмасу үдерісіне әсер етеді. Герудиннен дәрі-дәрмектер жасалады. Сүлік салу емінен кейін адамның дене қызуы қалпына келіп, қандағы қант мөлшері төмендеп, ұсақ қан қатпалары жойылады. Емге негізінде аш сүлікті пайдаланады. Сондай-ақ сүлік отадан кейін тез жазылуға мүмкіндік береді. Әрине, сүлікті қолданғанда науқастың жасына, қосалқы ауруына, денесінің салмағына, қан қысымының көрсеткіштеріне және сүліктің жағдайына да көңіл бөлген жөн. Келесі кезекте ара туралы қызықты мәліметтер. Аралардың өмір сүру ұзақтығы 40 күннен аспайды. Осы уақыт ішінде ол бірнеше маңызды тапсырманы орындайды. Алдымен жатырдағы ұяшықтарды тазартады, содан соң ұяға таза ауаның келіп тұруын қамтамасыз етеді, тек өмірінің соңында ғана бал шығарады. Бір қасық балды табу үшін 200 ара күні бойы жұмыс істеуі керек. Ара өзінен 30-40 есе ауыр затты көтере алады. 1 килограмм балды шығару үшін 10 миллион гүлдің шырыны қажет. Жер бетінде араның 21 мың түрі бар. Сау адамды өлтіру үшін ара оны 500 мың рет шағу керек, ал араларға аллергиясы бар адамға 1 ретте жетеді. Бір ұяның аралары жылына 150 килограмм бал өндіре алады. Статистика бойынша араның шағуынан көз жұмған адамдардың саны жылан өлтірген адамдардың санынан көп. Араның уын медицинада қолданады. Оның көмегімен невралгия, артрит, жоғары қан қысымы және тағы басқа аурулар емделеді. Оның 5 көзі болады. Бұл жәндіктердің көздері өте нашар көреді. Олар 1,5 метрден асатын заттарды көре алмайды. Бірақ олардың иіс сезу қабілеті өте дамыған. 1 километр қашықтықтағы гүлді сезіп қояды. Бір күннің ішінде 3-4 мың гүлге қонып шығады. Арамен қоректенетін бір құс ғана бар. Ол сары шымшық. Ең кішкентай араның көлемі 2,1 миллиметр ғана. Менің каналыма тіркеліп, қолдауларыңызды сұраймын.